Аяқ айналдыруға үлгермей жатыр, достар. Жынды. Кетті. Что, что, что? Асқа, асқа. Ассалаумағалейкум, сіздермен бірге мен, Нони. Бүгін біздің каналда керемет шайқас болайын деп жатыр. Өмір үшін емес, өлім үшін күрес болады. Біздің Симпл екеуміздің арамыздағы шайқас. Естеріңде болса, біз Бакса екеуміз шайқасқан болатынбыз менің екінші Нони каналымда. Ол жерде бізде үш раунд болды. Бірінші баги жарыс, екінші коланы жылдамдықпен ішу, үшінші алыстан келген жұмыртқаны жармай қағып алу болатын. Сол жарыстың екінші бөлімін түсіремін деп шештім, достар. Негізі бұл рубрикаға айналып бара жатқан сияқты. Өткенде Баксамен, қазір Симплмен, одан кейін басқа ютубермен деген сияқты, осы бір жарысты басқа әртүрлі ютуберлермен түсіре беретін ой бар. Че там, Симпл, қалайсың? Күшті. Жақсы ма, дайынсың ба? Бүгінгі мен особый қатты мотивациямен келдім. Бүгін сені айырам деп келдім. Иә, дайынсың ба? Дайын. Багида ше, аяғың талады жестко. Да? Иә. Симпл, қазір осы видеода кім ұтылады, сол арқасын шешіп тұрады. Соған жұмыртқаны лақтырып сындырамыз. Айби. Айбай, анау бірінші Мен бөлімде білемін, ол жұмыртқа менде болған. Мені Алтыбақанда біз артымызға атқан чувствоны білемін да. Иә, Сол иә, үшін иә. ұтылмауға тырысу керек. Иә, достар, бірінші бөлімде мен Баксадан ұтылып қалған екенмін. Сол кезде Бакса менің арқамнан шикі жұмыртқаны прям қатты лақтырған болатын. Артымда менің қызарып, даже менің терім жыртылып, кішкене қан аққан, прикинь. Е-мое. Атауы сондай болды ғой бізде. Ал, құрметті достар, міне, біз осындай керемет багиді алдық. Бірінші раундта бізде Симпл бастап берем дейді. GoPro басында бар, содан да видеоны көретін боласыңдар. Сендер лайкты басыңдар. Артыңнан жұмыртқа, дайындал. Мына жерде әрбір миллисекунд шешеді, брат. Хорошо, хорошо. Да, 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 да. Брат, артында, алдында неге жатыр қазір? Күте тұр, өтіп кетсін. Міне, жарайды, мен мына жерде тұрайын ау. Былайынан өтесің, окей? Орынды ауыстырма осы жерде. Орынды ауыстырмаймын мен, орынды ауыстырмаймын. Ақ жол, қара трансвестит. Кетті мен. Кетті ал. Ема, Симпл кетті, достар. Е, вот, вот, рульді қалай істейсің? А, жынды. Бізде Бәйтеректің ауласы осындай үлкен, достар. Міне, мынандай үлкен. Жол срезай. Адамдар біртүрлі қарап отыр, аяғым шығып кетті. Ұшып кетпейік. Сәл мүріктер. А, жынды. Ева, аяқ толып қалыпты. Мә, Симплдың GoPro'сында не болып жатқан маған қызық болып жатыр ше, неше секунд болады екен. Так, бізде 40 секунд болды уже. Аударылайын деп келатырмын ғой. Қаяқ қысылып отырсың? Қаяқ қысылып отырсың деп кетті. Айуан қыз жынды екен. Стопты басуға дайын тұру керек. Мен қасымнан өткен кезде стопты басам. Хоп! Симпл! Аяқ мал болды ма? Айтпа. Быт болды ма аяқ? Ема. А, Неше секунд? Қара. 1 минут 10 секунд. Ё-ма! 1 минут 10 секунд 78 миллисекунд. Аяқ талып Ема. Аяқ өте қатты талады бұл нәрседе ше. Санын аста ұрып қалды екен. Сразу ана жерге барған кезде дыхание өшті менде. Өшті ма? Деп қалдық қой. Достар, 1.10.78-ден сәл ерте келсем болды. Бірінші раунд менікі болып тұр. Енді білмеймін, достар, мен қалып қоюы да мүмкінмін. Ё-моё, ең бастысы, сендер қазір лайкты аямай басатын болсаңдар, мен ұтуға тырысатын боламын. Мен бұл нәрсені білем, қандай қиын екенін де білем. Аяқ талады қазір ше. Бір, екі, үш. Ал Ема! кетті. Ема, достар. Так, мен неше секунд ана жақта болдым екен? Аяқ айналдыруға үлгермей жатыр, достар. Стол неудобно, құлап кетейін деп жатырмын. Ема. Великті мен оңай деп жүрсем, оказывается, қиын екен. Бар күшпен айдасаң, аяғың шығып кетуі мүмкін. Қиындау негізі. 48 секунд, 50 минут, 51 минут. Давай. Ема, аяқталды, Симпл. А! Е, алысқа кете бермесін сен. Қалай мынау? Мен ана жерде тұрдым, орнынан қозғалған жоқпын. Ну, қалай болады сонда? Қалай болғанда, мен ұттым ғой. Иә, бірақ миллисекунд ұттысыз ғой. Ема, достар. Бірдей уақытымыз. Какой-то миллисекунд ұтып тұрмын мен. Мә, Е, мына қарасаңдаршы. мәссаған. Ё-моё. Көрініп тұр ма GoPro-ға? Ема. Ема. Сенде Қалай, қай жерден ауырды ма? Ощущение қалай? Қай жерден ауырды? Мен көтімнің екі булочкасы үйіп қалды. Сен 1 минут 10 секундта келдің. Мен де 1 минут 10 секундта келдім. Дұрыс есептеді, достар. Мә, какой-то миллисекунд мен ұтып тұрмын ғой. Ал енді екінші раундта алуға тырысамыз, потому что Нони екеуміз де шөлдеп келе жатыр уже. Иә. Су ішкен жоқпыз. Ал, достар, бізде екінші раунд. Ема. Нарсы, нарсы, нарсы. Екінші, мынаны қараңдар, достар. Мына саусағында, аха. Нұрасыл плюс Нұрай. Ол кім екенін білсеңдер, ол біздің Нұрас пен Нұрасы. Нұрас пен Нұрасыл деген қалай кетті? Екінші раундта кола ішу жарысы, біз секундомермен қайтадан уақытқа кім бірінші 0,5 коланы толықтай тауысып қояды деген раунд. Осыны сен алып қоямын деп тұрсың ғой, иә, примерно, иә? Нұрасыл, ренжіме, мен Нұрайды ішпей жатырмын. Нұрайды ішейін деп жатсың ба? Күте тұр, басылмай тұра тұр. Аха. Андай способ болады ғой, газын шығаруға. Ондай болмайды, ашасың, Бола? ішесің, иә. Сразу ма? Иә, намысқа тырыс. Характер керек, ей, характер. Қысып қойып жүрмей мен қазір. Мен қазір Қысып па? дайындалып отырмын енді жестко ше. Сен Нұрайды ішейін деп жатсың ба? Нұрайды ішіп жатырмын мен. Нұрайды ішейін деп жатырмын. Мен Нұрасылды ішемін онда. Кеттік ал. Сен бастағанда резко бастаймын мен де. Давай. Кетті. Бакса осы раундты алып тастады алдында. Ә? Иә, Бакс алсам, мен де алатын сияқтымын. Кетті. Ал, бісміллә. Кетті. Е, ойбай. Секундомерді қателесіп басып жібердім, жарайды. Не болды? Кекіріп жатыр ғой. Бұрын Достар, 19-20 секунд болды. Секундомерді қателесіп басып қойдым мен, ештеңе қылмайды, достар. Бір секунд Симплға садақа. Ема, сен алып тұрсың ғой мына раундты, ё-моё. Жестко да, тез ішу да? Е, мен оңай деп ойладым. Велосипедтегі ентігіп қалғаннан кейін. Мә, желмен реклама болып жатсың, брат. Реально айтамын, реклама болып жатсың. Кішкене қалды, достар. Бітті ма? Ема, 57 секунд, прикинь. 57 секунд, достар. Газы көп деген. Ема. Қалай? Құсқай кабинада газы көп та, слишком бұрында шығып отыр. А, ё-моё. Мына раундты алдым деп ойлайтын шығармын енді. 57 секунд. Мен үшін енді бір рекорд. Рекорд па? Давай, енді Өміріңде сен былай бір іш көрмеген шығарсың да? Ондай болған жоқ менде. Енді менің каналыма келсең, өміріңде істемеген заттарды істейсің, брат. Міне, достар, 57-те 34 секунд, енді менің кезегім. Ема. Достар, лайкты аямай басыңдаршы, осындай керемет контент үшін, достар. Мә, менікі бар. Концентрация жоқ па? 3,5 минут болатын сияқты. 3,5 минут, даже 5 минут па. Бірақ мына кәдімгі физически тауыса алмасам, ұтылдым деп айтуға болады ғой. Иә. Дайынсың ба? Ал, кетті, ал. Е, анау азайып жатқан да жоқ қой. Газы көп пе екен? А, ё-моё. Ашытып барып жатыр ғой. Айырып ішіп жатырмын ба деп ойлағанмын ғой миымда ше. Дым азаймаған. Көзіне жас шығып кетті. Ой. Енді жұтты ма сен? Сен тауза алмадым ғой мен, жартысы мына жерде тұр ғой. Әрі қарата уже жылдам ішуімнің смыслы жоқ қой. Ё-моё, достар. Бір затты зорға жұттым 30 секундта. Аузымда тұрған коланы. Симпл қалай 57 секунд, брат? Қалай ол? Мен наоборот қалып қоямын деп тез тез ішіп жатыр ғой. Иә, достар. Екінші раунд Симплдікі, өкінішке орай. Бір да бір. Айбек лайк баспаған сияқты ше. А? Айбек, сен көріп тұрмын. Сосын Мына қыз лайк баспады. а, Кім, білесің ба кім? Кім? Білесің сен. Нұрай. Нұрай, сосын екінші бар. Алуа баспады. А, иә. Олар лайк басқанда мен хотя бы жететін бе едім сәл болса да. Достар, біз үшінші локацияға келдік. Міне, біздің қолымызда 10 жұмыртқа бар. Бес бестен бір бірімізге лақтырамыз. Кім көп жұмыртқаны жармай қағып алатын болса, сол осы раундты ұтады. Менің Қалай ойымша, болады? бесеудің бесеуін де мен жарып алмаймын мен. Бәрін қағып аламын нормально. Ал, құрметті достар, міне, бізде Симплдың басында GoPro тұр. Симплдың көзінен ұшып келе жатқан жұмыртқаны көретін боласыңдар. Симпл бізде алыс жерге барып тұратын болады, мына екі столбтың арасына. Мен алыстан лақтыратын боламын. Шамамен мына жерде бір Так, 30 бес метр. жұмыртқадан бесеуін де қағып алу керек та. Көбінесе қағып алу, бәрін қағып алу керек. Міне, бізде жұмыртқалар артығымен алып алдым. Құрметті достар, жұмыртқалар ысырап болды ғой деп комментарий жазбай ақ қойыңдаршы, өйткені бізде бір 10 жұмыртқаны құртып, біз бәлкім мың, бәлкім миллион жұмыртқаның ақшасын шығарамыз осы видеомен. Бұл контент, бұл менің жұмысым. Осымен мен бала шағамды асырап жатырмын. 10 жұмыртқа кетсе, мен осы 10 жұмыртқаның көмегімен 1000 жұмыртқаның ақшасын табам осы видеомен. Алла қаласа енді, Алла қаласа. Сол ақшаға мен бала шағамды асыраймын. Бәлкім, арасында жағдай жоқ адамдарға осы 10 жұмыртқаның көмегімен басқа адамдарға бәлкім көмектесетін шығармын. Жайдан жай кетіп жатқан жоқ ысырап болатындай. Мен мысалға 10 жұмыртқаны алып, әшейін кешен бүйтіп жарып тастасам, ол ысырап болады. Әрине, ол дұрыс емес. Ал мен жұмыс үшін осылай 10 жұмыртқаны құрбан етіп, 1000 жұмыртқаның ақшасын тауып, бәлкім, сол жұмыртқалар пайдалы жаққа кетеді. Сол себептен ысырап болды ғой деген заттарды жазбаңыздар. Оны мен түсініп тұрмын. Анау слишком алыс қой. Дайынсың ба? Ал, давай. Міне, достар, бірінші жұмыртқа. Ева, что, что? Анау бешеный скорость ұшып келатыр ғой. Минус 4. Кеттік. Бірақ дәл аттым, ә? Иә. Ал екінші жұмыртқа, достар. Бірінші жарып қалды Симплда. Так, жұмыртқаға қарай жақындау керек. Что, что, что? Что? Ну, не істесең, жақын лақтырсай. Қаттырақ атайын ба? Иә. Мен белгі қойып қойдым ғой ана жерде. Жарайды, қаттырақ атамын, достар. А, сау барып кетті. Так. Что, что, что? Әдемі, әдемі, әдемі. Симпл бір жұмыртқаны Не? Қақ алды ғой біреу. жерге жарып тастадың ба? Иә. Қақты ғой. Ана қуанғаннан жұмыртқаны жерге ұра салған ғой. Ал. Құтты болсын. Ал Симплды құттықтаймыз бірінші жұмыртқамен. Мына төртіншісі. Аха. Ойбай. Қисықшты. Жарылмай қалды ма? Жарылмай қалды ма, брат? Жарылған жоқ. Есептейміз, есептейміз, Симпл. Сен қолыңмен оны қайтарып қалдың ғой бірінші, дұрыс па? Иә. Иә, есептейміз, мәссаған. Міне, достар, бізде соңғы Симплдың қатарының жұмыртқасы, міне. Мынау бесеуін мен қабылдаймын қазір. Ема. Так, үшіншісін қағып алу керек енді. Что, что, что? Доди! Мен жауымда жарылып қалды, күшті қолдан қойып кетті. Evet, достар, соңғысы қате ұшты, мойындаймын. Сол үшін біреуін кешіремін да, тағы лақтырамын. На. Иә. Yes! Өйткені, Кеттік, давай. Құрметті достар, енді әділ болу керек. Бағана, по-моему, екі жұмыртқа сәл жетпей қалды. Сол екеуінің құрметіне бір жұмыртқа бонус. Окей? Окей. Әділ болсын, достар, мен әділдікті жақсы көремін. Мынау бесіншісі болады. Хорошо. Что, что? Әдемі, әдемі, әдемі. Не болды, не болды? Не болды? Кәне. Кәне, кәне. Ішіне салып отыр. Прикинь, ана ұстаймын, мынау не, осылай ұстаймын, денеме тиеді да, астыға қарай жерге сынып құлап қалады ғой, ё. Ойлашы, сен мынаны қабылдап тұрсың ғой, брат. Мынаны ұстағанда мына ненің қаны, мынаны түсінбей жатырмын бар ғой. Қан? Иә, бір жұмыртқадан қан атты, прикинь. Балапаны, өсіп келе жатқан балапан емес пе еді? Ё-моё, біз сонда свежий жұмыртқа алғанбыз ғой. Сен екеуін қабылдадың, үшеуі құрдымға кетті. Иә. Ё-моё. Так, получается, үшеу минус. Үшеу Точно минус, ма? Екеуін қабылдап тұрсың ғой. Ё-моё, көрейік онда сені. Енді мен, достар, иә. Мәссаған. Симпл, екеуін қабылдадың, иә? Иә. Сен нешеуін қабылдаймын деп ойлайсың? Үшеу хотя бы. Хотя бы. Үшеу болса болды, достар. Үшінші раунд менікі, сосын Симплдың артына фу жұмыртқа ататын боламыз. Ема. Бірақ білмеймін мен, достар. Біреу лақтырып қағып алсам, ол кезде бұл рубрикада мен екінші рет ұтылған боламын. Баксадан ұтылып қалдым, Симплдан ұтылып қалсам, ол кезде йо, қиын болады жағдай. Анда рубрикада неше жұмыртқа қақтың сен деген? Ол жерде біз, по-моему, жақыннан, орташа и алыстан лақтырдық. А, солай Бізде болды ма? сондай болды, иә. Мынау Болды. бізде жаңа ереже кішкене. Аха. Кетті, ал мен кеттім. Все. Иә. Нони жұмыртқасын қазір бүйтіп айналдырамыз. Ал. Дайынсың ба? Ема, Симпл! Алыс па? Дайынсың ба? Футболка қарапайым бүлінетін болды ғой. Ал кеттік, ал. Давай, дұрыстап лақтыр, қаттырақ. Ема, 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 ема. Алып алысқа кетіп қалды. Алысқа лақтырып жүрдің ба? Сәл жайырақ, иә, сәл А, жайырақ. болды. Шамалы алысқа лақтырып жіберіппін. Анау есептелмейді. Есептелмейді. Ема, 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 ема. Ё-моё, не мынау? Минус бір. Yes. Қиын ғой қағып алу, брат. Достар, қараңдар, мәссаған. Қол сүртіп аламыз, достар. Әйтпесе қағып ала алмай қаламыз. Давай. Екінші попытка, давай. Екінші попытка. Е, мынау оқ болып келіп жатыр ғой. Не мынау? Сенде екеуі бар, брат. Иә. Мен Давай. екіншісіне ұстадым ба? Үшіншісіне ұстадым, по-моему. Білмеймін мен. Давай. Дайынсың ғой? Иә. Аспанмен кетті. Еба! Давай. Төртінші попытка, Дони. Ойлашы, екеуін де қағып алуым керек. Иә, дайынсың ба? Иә. Кетті, аспанмен кетті, аспанмен кетті, аспанмен кетті. Қарашы. Да, үстіне жестко сүңгіріп жүрген сияқты бар ғой. Ема. Ана немен ауырып жүреді, гайморитпен ауырып жүреді ғой адамдар. Жүрген сияқты. Достар, қарапайым бренддің футболкасын алыңдар. Иә. Футболка сапасы күшті, мынаны оңай кетіреміз. Иә. И сапасы Бұл енді жоғалтпайды бұл. Жуғаннан кейін несін, качествосын жоғалтпайды. Иә. Мына ашуына да тиіпті екен, иә? Кетпе. Мә, Мына бонусный берем. Осыны қақсаң, келесі бонусный аласың. А егер де қақпасам, қаға алмасаң, ұтылсам ба? Ұтыласың ғой енді. Ясно. Ема. Ема, достар, мына қызық болып тұр маған, шынымен де маған қызық болып тұр. Симпл бонусный біреу берем дейді. Бесінші, ең соңғыны қазір қағып алсам, алтыншысын лақтыруға мүмкіндік берем дейді. Иә. Ал қаға алмасам, болды, ГГ. Уф, соңғы мынау мүмкіндік, давай. Ал, Нони, дайын тұр. Дайынсың ба? Дайынмын. Давай. Ажында аспанмен лақтырамын. Ал, кетті, аспанмен кетті. Ай, ё-моё! Мынау ГГ, Нони! Yes! Блин. Нерві ойнап тұр ма? Иә. Достар, мен енді жаза арқама плотно лақтырады Симпл. Аяушылығы жоқ, прям от души лақтыр. Так, мен саған мынандай жаза беремін. Қашасың, бірақ үш жұмыртқа лақтырамын. Тисе тиеді, тимесе тимейді. Бір орында тұрасың, бір жұмыртқа плотно тиеді. Қайсысын таңдайсың? Бір қашқанда үшеуін қатарынан атасың ба? Так, қара, міне, қолымда үшеуін ұстап тұрамын, бір бірден лақтырамын, бірақ қашып үлгеру керексің сен деген. Былай ұстап тұрамын да, біреу, екеу, үшеу. Сен бірақ андай не істейсің? Қашам ба? Иә, не істеп, байт істетіп қашасың мені. Достар, короче, мен жүгірем. Бұл артымнан үш жұмыртқа лақтырады. Ема. Ал, достар, мені жазалау сәті келді. Мен осы камерамен жүгірем осылай. Ал GoPro бізде Симплдың басында. Симплдың көзінен қалай жұмыртқалар маған қарай ұшып келе жатқанын көретін боласыңдар. Мен қазір 1 2 3 деп жүгірем. Артымнан үш жұмыртқаны пушка қылып бізде Симпл жіберетін болады. Мә, біреу де тимесе екен. Басым бұғып алды ғой де. Дайынсың ба? Басымды байқашы. Короче, санамаймын мен. Жүгіріп кетемін, сосын атып бастайсың. Бір, екі, үш десейші. Мен жүгіріп кетемін. Мен жүгіріп кетемін, сен атып бастайсың. Давай, давай. Мә, достар, үш жұмыртқа ойлаңдар. Бір, екі, үш. Тимей қалды, прикинь. Ема! Ема! Біреуі де тиген жоқ. Жаман мансауа титіп атсың ғой, Нони. Прикинь, былай бұрылып жатқанда жұмыртқа былай өтеді, былай бұрылып жатқанда ана жақтан былай өтеді ғой, прикинь. Прям қасынан өтіп Сен, жатқанын да. көрдім, прикинь. Бүйтіп ұстап кетсе ғой, жұмыртқа Иә, иә. былай кетіп жатқанда былай өтті ғой, прикинь. Сол ғой, иә, прикинь. Ё-моё. Достар, ема, CSGO-дан қалған скилл ғой ол. Немесе GTA 5 скилл тесттен. Былай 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 жұмыртқалардан прям мен қашқан сәтте қасымнан өтіп кетіп жатыр ғой жұмыртқа. Достар, видеоға лайктарын басыңдар. Бонус ретінде. Өте, иә, керемет контент болды. Бізге ұнады, жеке өзімізге. Маған да ұнады. Иә, Мен сендерге. ұтып кеткенім үшін ұнады. Ё-моё. Ол ұтып кеткені үшін қуанды, мен жазаны өзіме тигізбегенім үшін қуандым. Лайк басыңдар, комментарий жазыңдар. Сау болыңдар, достар. Симплдың каналына жазыңдар, описаниеда болады. Келесі видеоларда көріскенше сау болыңдар. Йоу.